Елбасы жолдауын көпшілікке кеңінен түсіндіру мақсатында Павлодар облыстық мәслихатының хатшысы Владимир Берковский Сарыарқа мөлтек ауданы тұрғындарымен кездесу өткізді. Жолдау жолдарымен етене танысқан жұртшылық мәслихат хатшысына біраз сұрақтар қойды. Мәселен, биылғы жолдауда кәсіпорындарды жаңғыртуға, өндіріске жаңа технологияларды енгізу керектігі айтылған. Осы тұрғыда Павлодар қаласындағы өндіріс ошақтары инновациялық сипатқа ие болып, қоршаған ортаға тигізетін залалын қашан азайтады деген сауал туындады. Владимир Берковский биылғы жылы өңірімізде атмосфералық ауа сапасын тексеретін бірқатар жаңа қондырғылар сатып алынатынын айтты. Мұндай экобекеттер қаланың бірнеше жерлеріне қойылады. Біз қазір қаланың бірнеше жеріне қосымша экобекеттерді орналастырамыз. Бұдан бөлек сол бекеттерден алынған мәліметтерді шаһар ішіндегі мониторларда жариялайтын боламыз. Осылайша қала тұрғындары қаладағы экологиялық жағдаймен танысатын болады. Бұл қоршаған ортаны қоғам тарапынан қорғау, қадағалау шараларын күшейте түседі. Мәлімет үшін айталық, Павлодар қаласында өткен жылы ауаға зиянды қалдықтар таратқан үшін бірқатар кәсіпорындарға миллиардқа жуық айыппұл салынғанды. Алайда сот барысында зауыттардың кінәсін дәлелдеу мүмкін болмады. Өйткені қондырғылар дәлме-дәл мәліметтерді көрсете алмаған. Сондықтан облыс орталығына қосымша жаңа экобекеттер сатып алынады. Жиын барысында жолдаудағы өзге де бағыттар айтылып, көпшілікпен бірге талқыға салынды. Біз биылғы жылы еліміз бойынша бос жұмыстар орындар мәліметтерінің банкі құрылатынын білеміз. Оған Павлодар облысы бойынша да мәліметтер енгізіледі. Қазір осы жұмыстармен әлеуметтік қорғау министрлігі айналысуда. Мәселен, қазіргі кезде Павлодар қаласы бойынша 1000-ға жуық бос жұмыс орындары бар. Мәліметтер базасы құрылған кезде оның пайдасы көп болады. Мәслихат хатшысы жолдаудағы барлық бағыттар өңірімізде іске асырылатынын баяндады. Ол үшін жергілікті билік қана емес, қала тұрғындардың да белсенділігі қажет екені анық. Қуандықтан Абас, Меруерт Шукуева және Юрий Белевский, ЕРТС Информ.